Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар, сіздердің назарларыңызға электромагниттік толқындарды тарату пәні бойынша бейне лекциялар курсы ұсынылады. Ұсынылатын бейне материал танымдық сипатқа ие. Кәсіби дүниетаным мен жалпы мәдениетті арттыруға және ақыл ой парасатын дамытуға бағытталған. Көзделген тақырыпты тарқатуға көшеміз. Екінші тақырып. Электромагнетизмнің анықтамалары және техникалық терминдері. Жоспар бойынша қарастырамыз электр және магнетизм анықтамалары, электр заряды және өрістері анықтамалары, электромагнитті толқындар және тербелмелі контур анықтамалары, электромагнитті индукция және магнит өрісі анықтамалары, байланыс жүйесінің құрылымы. Байланыс жүйесінің негізгі сипаттамалары. Радио тарату және қабылдау құрылымы. Мақсаты – электромагнетизмнің анықтамалары мен техникалық терминдерді зерделеу. Электромагниттік толқындардың тарату теориясы бойынша негізгі терминдерді жүйелендіру. Жиі кездесетін түйінді сөздерді пайдаланып, қойылған мақсатқа жету үшін жоспарда көзделген тақырыптарды сұрақтарды тарқатамыз. Электр. Электр зарядтарының бар болуына, өзара әрекеттесуіне және қозғалысына байланысты құбылыстардың жиынтығы. Магнетизм. Электр токтары, электр тогы мен магнит арасындағы және магниттер арасындағы өзара әрекеттесумен байланысты құбылыстар жиынтығы. Электр заряды – зарядталған бөлшектердің электромагниттік әсерлесуі қарқындылығын бағалайтын скалярлық физикалық шама – электромагниттік өрістің көзі. Электр өрісі – электр зарядтар немесе уақыт бойынша өзгермелі уақыт магнит өрісі негізінде пайда болады. Электр өрісінің кернеулігі және потенциалымен сипатталады. Электромагнитті индукция – магнит өрісінің өзгеру кезіндегі электр өрісінің пайда болу құбылысы. Тұйықталған өткізу түзбегінде индукциялық ток пайда болады. Магнит өрісі – теп қозғалыстағы электр зарядтарына, тогы бар өткізгіштеріме магниттік моменті бар бөлшектерге әсер етеді. Және сол объектілер негізінде пайда болады. Электромагнитті толқындар кеңістікте соңғы жылдамдықпен таралатын электромагниттік өрістің тербелісі. Тербелмелі контур электромагниттік тербелістер пайда болатын индуктивті катушка мен конденсатордан тұратын электр тізбегі. Байланыс жүйесінің құрылымына көшетін болсақ, таратылатын хабар, хабар сигналға түрленеді, таратқыш арқылы байланыс желісіне беріледі. Байланыс желісінен қабылдағышқа енеді, сонан соң сигнал хабарға түрленеді, шығысында қабылданатын хабар қалыптасады. Байланыс желісіне әрине кедергі немесе бөгеуіл көздері әсерін береді. Хабарды сигналға түрлендіру және таратқыш жалпы тарату құрылғысына біріктіріледі. Ал қабылдағыш және сигналдарды хабарларға түрлендіру қабылдау құрылғысына бірігеді. Таратқыштың кірісі мен қабылдағыштың шығысының арасында қашықтық байланыс арнасы деп аталады. Ал хабарды сигналға түрлендіру және сигналды хабарға түрлендіру аралығы байланыс жүйесі деп аталады. Байланыс желісіне әсер беретін кедергілерге, бөгеуілдерге жататындар табиғи түрде болады, жасанды, шуылдық, импульстік, белсенді,
инжар, яғни пассивті. Табиғи кедергілер бұл табиғи құбылыстар, жауын шашын, найзағай тағы басқалары. Жасанды кедергілер байланыс арна көрсеткіштерінің кездейсоқ өзгеруі. Шуылдық кедергілер акустикалық және электр сәулеленулер. Импульстік кедергілер бұл атмосфералық және өнеркәсіптік көздер. Белсенді бөгеулдерге жататын, басатын немесе қиындататын сәулеленулер. Енжар пассивті бөгеулдерге жататын бұл шағылысқан электромагниттік толқындар. Байланыс жүйелері ақпарат таратады. Ақпарат таратудың түрі хабарлама. Хабарлама бұл белгілер мен символдардың жиынтығы, яғни ақпаратты ұсыну түрі. Хабарлама дискретті және үздіксіз болады. Хабарламаны тарату үшін материалдық тасушы қажет. Яғни сигнал. Сигнал аналықты түрде таратылады. Бейне көрініске назар аударыңыздар. Квантты сигналдар. Бейне көрініске назар аударыңыздар. Яғни деңгей бойынша кванттау әрекеттер жүзеге асырылады. Дискретті сигналдар. Бейне көрініске назар аударыңыздар. Цифрлық сигналдар. Бейне көрісті байқап отырсаңыздар, аналогты сигнал цифрлық сигналға түрлендіріліп отыр. Яғни байланыс жүйесі ақпарат көзінен алушыға тарату мақсатында хабарламалар мен сигналдарды түрлендіруді орындайтын құрылғылар жинағы. Байланыс жүйесі тиімділігінің негізгі көрсеткіштері. Ақпарат тарату жылдамдығы. Арнаның өткізу жолағы, арнаның өткізу қабілеті, ақпараттың растығы, бөгеулігі төзімділік және сенімділік. Радио тарату және радио қабылдау құрылымына көшетін болсақ, микрофон арқылы төмен жиілікті сигнал қалыптасады. Микрофоннан модуляторға беріледі. Модуляторға жетекші генератор, жоғары жиілікті сигнал қалыптастырады. Модулятор күшейткіш арқылы төмен жиілікті сигнал мен жоғары жиілікті сигналды араластырып, модульденген сигнал қалыптастырады. Модульденген сигнал таратқыш антенна арқылы таратылады. Қабылдағыш антенна қабылдайды. Және арнайы контур арқылы жоғары жиілікті күшейткішке беріледі. Яғни жоғары жиілікті күшейткіште модульденген сигнал қалыптасады. Детектор осы жоғары жиілікті модульдеген сигналдардың пайдалы құрамдасын бөліп алады. Төмен жиілікті күшейткіш сол сигналды қайтадан төмен жиілікті сигналға қалыптастырады. Сол сигнал дауыс сорайтқыш арқылы сәулелендіріледі, таратылады. Радио тарату мен қабылдаудың құрылымы осындай құрамдастардан тұрады.
тақырыпты қорытындылайтын болсақ, электромагнетизм бұл электр зарядының қасиеті бар бөлшектерге күш беретін өрістің физикасы. Электр заряды бұл бөлшектердің немесе денелердің электромагнитті күш негізінде әсерлесу қасиетін сипаттайтын физикалық шама. Электр өрісі әр электр зарядын қоршап тұратын және барлық басқа зарядтарды тартатын немесе итермелейтін физикалық өріс. Магнит өрісі қозғалатын электр бөлшектері арасындағы өзара әрекеттесуді жүзеге асырады. Магнит өрісінің көздері уақыт бойынша өзгеретін электр өрісі, қозғалмалы заряд және тұрақты магнит. Байланыс жүйесі хабар беру құрылғысынан, байланыс желісінен және қабылдау құрылғысынан тұратын, хабарламаны аппарат көзінен тұтынушыға беретін техникалық құралдар жиынтығы. Радио таратудың негізгі құралдары микрофон, дыбыстық жиілікті күшейткіш, радио жиіліктің тербеліс генераторы және күшейткіші, радио толқындардың электрлік магниттік энергиясын шығаратын антенна. Радио қабылдаудың негізгі құралдары тербелмелі контур, детектор, немесе телефон және динамикалық тікелей сәулелену құрылғыс. Өзіндік жұмыстарға бақылау сұрақтары берілген және әдебиет көздері ұсынылған. Ұсынылған әдебиет көздерін пайдаланып, бақылау сұрақтарын зерделеу мақсатында сіздер тақырыпты толық меңгере аласыздар. Ұсынылған бейне материал сіздерге оқу үрдісінде және келешектегі кәсіби қызметтеріңізде пайдалы көмегін тигізеді. Назарларыңызға рахмет.